Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Мәскеуде Ресей Федерациясының премьер-министрі сайланған президенті Владимир Путинмен бетпе-бет кездесті. Тараптар әңгіме барысында екі ел арасындағы саяси экономикалық байланыстардың жыл өткен сайын жоғары қарқынмен дамып келе жатқанын тілге тиек етті. Әсіресе кедендік одақ пен бірыңғай экономикалық кеңістік құрылған соң Қазақстан мен Ресей арасындағы өзара тауар алмасу еселеп өсіп келеді. Кездесу кезінде Қазақ президенті Нұрсұлтан Назарбаев Владимир Путинді сайлаудағы сенімді жеңісімен құттықтап, алдағы уақытта бірлесе жұмыс істеуге ниетті екенін жеткізді. Ресейдің сайланған президенті де өз кезегінде екі жақты байланыстардың әрдайым достық, әріптестік негізде дамитынына сенім білдірді. Мемлекет басшысы Владимир Путинді ұлықтау рәсімінен соң Қазақстанға сапарлап келуге шақырды.